Әріптестеріміз звондайды. Гүлеке, осы сіздерден келген азаматтар неге қырқысып жатады? Лекцияларын көп тыңдаймыз. Көп көрім, ұлт жанды қарасаң лапылдап тұр, бәрін біліп тұр. Бірақ ана біреу Атажұрт деген қоғамдық қорды құрды. Кейін осылар ұрысып тарасып жатады. Серікжан Біләш деген қарасаң көп көрім азамат, бәленбай ұлттың тілін біледі. Бірақ айналасындағылармен боқтасып барлығы сөйтіп жатады. Осыларға не жетпейді дейді. Мен айтам, осыларға көзқарас жетпейді. Бұларға шынайылық жетпейді дедім де. Неге дейді? Олар Атажұртқа неге келгенін сол кісілер білетін болса, атақ үшін өкпелеп, Серікжан үшін Атажұрттан кетпесе еді бірақ нәрсе. Яғни түйенің құлағына жармасып, жылға енгісі келген тышқан, түйе мойнына шығармай қойған күні, жылға енуден үміті жоғалған күні, ол түседі де өз алдына кетеді. Демек, ода саяси көзқарас, ұлттық мүдде болмаған деген сөз. Әйтпесе, атақ үшін өкпелеп, Серікжан үшін кете ма сол группадан? Атақ үшін өкпелеп, Серікжан үшін жаңағы өзінің мұрат мүддесі болған Қытай күресінен бас тарта ма ол жігіттер? Әрине, Секеңді де бір-екі рет көрдім. Ары қарай біліп жатқан жоқпын, бірақ айналасындағылардың барлығының кетіп жатқанына қарағанда, Секеңнің де мінезі оңып тұрған мінезі жоқ болып тұрды. Бірақ Серікжан ақылды болса, Серікжан елдің ақылын тыңдайтын адам болса, мүмкін осы күнге де жетпейтін еді. Секеңе, әй Серікжан, жайыңа отырып бала-шағаңды бақ, миллиард жан саны бар, Қытаймен жалғыз алысатын сен кімсің? Жайыңа отырып бала-шағаңды бақ деп ақыл айтатын бір көкесі шықпады дейсіз бе? Әкесі ақыл айтпады дейсіз бе? Анасы ақыл айтпады дейсіз бе? Демек, солардың барлығын тыңдамаған Серікжан бүгін әріптестерін тыңдай ма айналасындағы? Ал оны тыңдаған күні, сөйтіп соны тыңдап тыныш отырғанда Серікжан болып, бүгін ұлт үшін осынша күресер ме еді? Біреулер оны арандатқысы келіп, бәр дүниені Серікжанға таңды дейді. Серікжанға ештеңені таңып жатқанымыз жоқ. Әрине, біреу мықты болып алдыға шықса, басқалар одан аласармайды. Тіпті біреулер бүйтіп айғайлап жатыр. Серікжанға бар еңбекті жазып, бар еңбекті Серікжанның мойнына жазып, біздің мемлекетіміз қайда қалды, елбасымыз қайда қалды дейді. Айналайын-ау, елбасымыз деген көз жетпес биік шың құз, оған Серікжанды теңеудің өзі ақымақтық. Серікжан өзінің айналасындағы жай ұлтжандылығымен ғана шығып келе жатқан бір жеке жалғыз тұлға ғана. Ал елбасы деген ол мемлекет, бүткіл қазақ, Қазақстан ол, отан ол, тәуелсіз қазақтың туы. Серікжан деген жеке бір тұлға, жеке басының патриоты ғана. Қалай оны Серікжанның артықшылығын айтқан күні біз мемлекетті жоқ шығарған боламыз? Сондықтан ешқандай саяси сауаты жоқ, ұлттық көзқарасы жоқ, кім көрінген, даурығып, айғайлап, аузына келгендерін айтып жатады. Бір ағамыздың айтатыны бар еді, ақылды ойланғанша тентек іс тындырады деп. Біреулер әрине өзін ақылдымын деп ойлайтын шығар, бірақ батыл емес шығар. Біреулер өзін әрине ақылдымын дейтін шығар, бірақ ұлтжандылығы жетпейтін шығар. Әрине, Серікжанды ақылды деп ешкіміміз айта алмаймыз, бірақ Серікжанның патриоттығы, Серікжанның батылдығы, Серікжанның қабілеттілігі, Серікжанның білімділігіне тап осында жүрген Қытайдан келген азаматтардың ешқайсысы тең келмейтіндігі шындық. Мың жерден дипломы болсын, құжаты болсын. Бірде Шахановтың бір өлеңі бар еді. Бірде бір ақсақалдың қызы әкесіне жүгіріп келеді дейді. Әке, қорадағы ана бір жылқыны алдына барсаң тістейді, артына барсаң тебеді. Осыны не сойып, не сатып көзін жоғалтшы, не қолдан берсең жем жемейді дейді. Сонда әкесі айтады: әй балам-ай,
Демек оның артықшылығы да сол жерде еді ғой. Ал ана екінші бір жылқышы дейді. Иә әке, ол керемет жақсы ғой. Ол астынан өтіп кетсең де тепкілемейді сені дейді. Бірақ оны ауылда кім көрінген алып кетіп боқтасуға, су тасуға шегіп алады арбаға дейді. Арбаға жүретін жабы дейді. Ал жаңағы кісі қолынан жем жемейтін, алдына барсаң тістейтін, артына барсаң тебетін қыршаңқы тұлпар дейді. Оның артықшылығы да сол жерінде дейді. Демек, жаңағы тұлпарды мінезінен танымасаң, балам абай қайта туып келсе де саған жақпайды ау. Әй балам, сен жар таңдауда жаңылысатын сормаңдай боласың ау деп айтты дейді. Кейін айтқанындай әкесінің айтқаны тура шығып, сол қыздың бағы жанбапты дейді. Сол секілді біз жаңағы тұлпарды, мықтыны бағалауда сәл нашарлау халықпыз. Сондықтан бір нәрсені білуіміз керек еді. Ақылды ойланғанша тентегісі тындырады. Серікжанның кемшілігі көп па, көрініп тұр ма? Демек артықшылығы да сонда. Серікжанға ақыл айтатын бір көкесі қазірге дейін шықпады дейсіз ба? Соның бәрін тыңдамады ма Серікжан? Демек, Серікжанның бүгінгі Серікжан болып жүргенінің өзі ешкімді тыңдамайтын даралығында. Біз біреумен дос болғымыз келеді екен, әдетте Серікжанмен қатысы жоқ. Сол адамды сол күйінде қабылдауымыз керек. Бірге жұмыс жасау үшін әрине жұмыстағы пікір алауыздық, жұмыстағы көзқарастың ұқсамастығы болады. Бірақ мақсат мүдде болады екен, оған кетісудің керек жоқ. Сол адамды сол күйінде қабылдау керек. Егер Серікжанның айналасындағылар, осы ата жұрттағы сол азаматтар Қытайдағы қазақтың мүддесі үшін күресем дейді екен, ол мың жерден Серікжан жаман болсын, Серікжан нашар болсын, ол Серікжан үшін кетпеу керек еді. Атақ үшін өкпелеп, Серікжан үшін сол мақсатынан бас тартудың өзі нені түсіндіреді? Сондықтан кейде қарап отырсаңыз, әркімнің өз бағыты, өз санасы, өзінің деңгейі бар. Мүмкін ол жаңағы білгені сол шығар. Мүмкін ол басқалардың айтқанына ергіш шығар. Ол бірге жұмыс істеп жүрді ата жұртты. Екінші біреу келді, ой, мынау мұндай деді. Ол соған ерді, ал ана кісі ергісі келмеді. Сонымен алауыздық туды, кетті. Маған да келді біреулер. Сіз бірнеше рет лекцияңызды тыңдадық, сіз Серікжанды қолдайды екенсіз. Серікжанның басына күн туғалы жатыр. Серікжан ертең қауіпті болып кетуі мүмкін. Сол кезде сіз өзіңізді де қорғай алмай қалуыңыз мүмкін. Тіпті біз сіз үшін күйініп тұрмыз, сізді қорғай алмай қаламыз әпке. Сол үшін Серікжаннан аулағырақ жүріңізші деп күйініп келгендер болды. Мен сол бауырларыма айттым, айналайын, жақсы ниетіңнен айналайын, рахмет. Бірақ осы күнге дейін мен өзімді өзім өз аяғымнан тұрып келген екем. Демек, менің шешіміме құрмет етіңдер. Мен Серікжан үшін күресіп жүргем жоқ. Мен Қытайда жатқан 3 миллион халқым үшін ешқашан өзімнің позициямнан таймаймын. Ал Қытайдағы 3 миллион халықтың ана аянышты тағдырын барынша ар-намысымен көтеріп жүрген әрбір азаматты мен қолдаймын. Сондықтан бір-біріміздің позициямызға құрмет қылайық дедім. Егер мен ата жұрттағы жаңағы азаматтар секілді деп қорқып, өзімнің басымнан, өзімнің ертеңгімнен алаңдап, сол жігіттерге ере жөнелсем, бір сылтау тауып, секеңді жамандай жөнелуге болар еді. Сондықтан, құрметті қандастар, бүгінгі Серікжанға жабылып жатқан жала, беріліп жатқан сотқа шағым, қасынан кетіп жатқан азаматтар жайлы қатты даурығып, ерекше уайымдап, әркім өзінің білгенінше әңгіме айтудың менше керегі жоқ. Бұл бір елеусіз ғана дүние. Бәрі ертең өз орнына түсіп, өз шешімін табатын. Өте бір салмақсыз нәрселер. Сондықтан қатты уайымдап, қатты даурығудың ешқандай керегі жоқ. Бұны қазір ойлайсыздар, ертең сотқа барса не болады деп.
ертең сотқа барса бізде әділетті сот бар. Ұлтжанды азаматтар жетерлік. Мен айтар едім, біздің Қытайдан келген азаматтардың ішінде бәленбай дипломы бар, түгенбай қабілеті бардың барлығынан мына жергілікті халықтың бастауыш мектептік сауаты бар адамның өзі әлдеқайда артық. Сіздер ойлайсыздар ма, жергілікті халық үндемей отырғанға ештеңе білмей отыр екен деп? Олардың барлығы жылу ішінде, тонның жылу ішінде дейді ғой, барлығын біліп отыр. Барлығын көріп отыр, барлығы естіп отыр. Кім шынайы ұлт үшін күресіп жүр, кім Қытай үшін жұмыс жасап жүр, барлығын біліп отыр. Сондықтан ешқандай уайымдаудың керегі жоқ. Бізде әділетті заң бар. Бізде ұлттық мүдде деген бар. Бізде тәуелсіз отан деген бар. Сондықтан керек болған күні барлығын шешетін, барлығын өз орнын табатын сәт туады. Серікжанның артында жалғыз Қытайдан келген қазақ емес, бүткіл осындағы жергілікті қазақтардың да ұлтжандыларының барлығы бар. Яғни қара ормандай халық бар. Ал қытайшыл топ ол өте аз, ат төбелінде ғана. Біз қытайшыл топты әуелде алға шыққан кезде бірден тіркеп беруге болатын еді. Бірақ біз бүгінгідей арты ашыққа шықсын дедік.